Жас жігіт көршісінің үйіне кіріп, намысын таптайды, және сол іс үшін сұмдық жолмен жауап береді. Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз 2015 жылы жарық көрген, триллер және драма жанрларында түсірілген «Вернуть отравителю» фильміне шолу жасайтын боламыз. Достар, бұдан да қызық фильмдерді көргіңіз келсе, арнаға жазылып қойыңыздар. Біз үшін әрбір оқырманның орны ерекше. Жайғасып отырып алыңыздар, ал біз бастадық. Фильмнің басында бізге болашақ хирург Миранда есімді қызды көрсетеді. Ол жұмысын аяқтап, әкесін көруге үйіне барады. Миранда қойманы тазалап жатқанда әкесінің иті онымен ойнау үшін үстіне секіреді. Сонда қыз айқайлап жібереді. Кейін әкесімен кафеге барып, майлы сұхбат құрады. Миранда кафенің әжетханасына кіріп, қолын жуып жатқанда даяшы келіп оған бір адам өлейін деп жатқанын айтады. Қыз жедел жәрдем көрсетіп, ол адамның өмірін сақтап қалады. Бір күні Миранда құрбыларымен кафеде отырғанда, ол жалғыз болған үшін құрбылары оған жақсы бір жігітті ұсынады. Миранда жігітпен кездесуге келіседі. Ол таңертең ерте оянып, кездесуге бар ынтасымен дайындалады. Сол уақытта есіктің қоңырауы шырылдайды. Миранда есікті ашқан кезде, есік артында әдемі, келбетті жас жігітті көреді. Оны Миранда өзі күтіп отырған жігіт деп ойлап қалады, және оны үйіне кіргізеді. Миранда жігітке ерте келіп қойғанын айтып, дайындалуға тағы уақыт беруін сұрайды. Қыз киімін ауыстыру үшін бөлмесіне кіреді. Ол аппақ әдемі көйлек киіп жігіттің алдына шығады. Сонда бейтаныс жігіт Мирандаға ол туралы ұятсыз және арсыз әңгімелер айта бастайды. Қыз бен жігіт біраз сөзге келіп қалады. Миранда жігітті үйден қуып шықпақшы болады. Бірақ жігіт есіктің алдына келіп құлыптап қояды. Содан кейін ол Миранданы аяусыз зорлайды. Жігіт өз ісін бітіріп, үйден қашып кетеді. Сол уақытта Мирандамен кездесу керек болған шынайы жігіт келеді. Ол қыздың қандай халде екенін көріп қорқып кетеді және полиция шақырады. Миранданы ауыр халде ауруханаға алып келеді. Ол депрессияға түсіп, қатты қорқып қалған еді. Біраз уақыттан кейін ол есін жинап, полицияға жігіттің түр әлпетін сипаттап береді. Полиция оны тез тауып, қамауға алады. Миранда қалыпты өміріне оралуға тырысады. Ол өз жұмысына кіріседі, бірақ қолы қалтырағандықтан ештеңе істей алмайды. Тіпті үйінде өзі үшін тәттілерді де өзі қалағанда етіп пісіре алмайды. Аурухана бастығы оның ешқашан хирург бола алмайтынын айтады. Сонда Миранда түрмеге барып, өзін зорлаған Уильям есімді жігітпен кездеседі. Уильям одан кешірім сұрайды, бірақ Миранда оған ашулы екенін білдіріп, ішіндегілерді айтып тастайды. Сол күннен бастап Миранда жігіттің алдына тез-тез келуді әдет етіп алады. Тіпті Миранда Уильяммен күліп сөйлесетін еді. Олар барған сайын бір-бірімен жақын бола бастайды. Сондай сұхбаттардың бірінде Уильям бостандыққа шығатынын айтады, және ол Мирандаға сені көруге барсам бола ма деп сұрайды. Миранда күлімсіреп, «Иә, әрине» деп жауап береді. Уильямның бостандыққа шығу күні жақындай бастағанда, өзінің камера ішіндегі досына тиісе бастайды. Ол менімен бірге болған адам ешқашан мені есінен шығара алмайды дейді. Тіпті сенде деп қосымша қылады. Кейін бізге Миранданың жұмыс орны көрсетіледі, және оған пошта арқылы бүкетте гүл келеді. Миранда гүл үстінде тұрған нөмерге телефон соғады. Ол нөмер Уильямның нөмері еді. Миранда жұмыстан үйге қайтқанда, Уильям оны күтіп тұрған болатын. Содан кейін Уильям қыздың үйіндегі жұмыстарды істейді. Ол жөндеу керек болған заттардың барлығын жөндеп тастайды. Миранда оған мұздай сусын алып келіп береді. Уильямның шөлдегені сонша суды тез ішіп алады. Олар бояу жұмыстарын бірге жалғастырады. Сол уақытта Уильямның іші бұрмалап ауыра бастайды. Ол қыздан әжетханасына кіріп шығуды сұрайды. Миранда жігітті үй ішіне алып кіреді, және сол жерде жігіт есінен танып құлайды. Ол есін жиғанда Миранда оны жертөлесіндегі төсекке байлап қойған болады. Сонда Миранда жігітке, «Барлығын ұмыту оңай деп ойладың ба?» дейді. Кейін Миранда Уильямның сөмкесін тіткілейді, және оның ішінен презерватив тауып алады. Қыз Уильямға, «Сонда сен тағы да сол жеркенішті істі қайталаймын деп ойладың ба?» дейді. Кейін жігіттің үстіндегі жамылғышты алып тастайды. Миранда Уильям қашып кетпес үшін оның қолдары мен аяқтарын кесіп тастаған еді. Ал ішкі органдарын хирургияны үйрену үшін жұмсаған болатын. Уильям өз денесін көріп қорқып кетеді. Ол айқайлап көмек сұрай бастайды, бірақ оны ешкім естітпейді. Фильмнің соңында Миранда әкесін көру үшін алдына келеді. Ол Уильямның бостандыққа шыққаны туралы айта бастайды. Содан кейін Миранда әкесіне бұл туралы алаңдамауды және Уильямның енді ешқашан оларға жақындамайтынын айтады. Сол жерде фильм аяқталады. Достар, арнаға тіркеліп, еңбегімді бағалап кетесіздер деген үміттемін. Фильм туралы пікірлеріңізді комментарияда жазып қалдырыңыз. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар.